Димаш Кудайберген 10 миллион, Роза Рымбаева 5 миллион теңге. Елдегі әншілер мемлекеттік концертте қанша гонорар алады? Титаникті көреміз деп су астына түскен сүңгір қайықта кім болды? Ашылмаған шындық қандай? Вайнерлер мен Арыстанбек Мұхамедиұлының соты. Ресейдегі ішкі қақтығыстың себеп салдары. Толығырақ сәлден кейін массагетте апталық шоу эфирде Есен Темір Ерболұлы. Вайнер Мейіржан Төребаев пен Мейірхан Шерниязовқа сот үкімі шықты. Оларды 217 бап бойынша кінәлі деп тауып, қауіпсіздігі ең төменгі колонияда 5 жыл жазасын өтеуге кесті. Вайнерлер былтыр сәуірде Мударабах капитал қаржы пирамидасының схемасына қатысы бар деген айыппен қамауға алынған болатын. Сондай-ақ АСЕКС басшысы Алмас Құрманғалиев 14 жылға, қаржы пирамидасын ұйымдастырушылардың бірі Данияр Рахимоваға 10 жыл, қаржы пирамидасын ұйымдастырушылар Ержан Мансұров 9, Ерлан Мансұров 9 жылға, ал Руслан Бурханов 12 жылға бас бостандығынан айырылды. Осы іске күдікті деп танылған 3-ші вайнер Әзімжан Сайтбаев әлі іздестірілуде. Вайнерлер 5 жылға бас бостандығынан айырылса, экс-мәдениет және спорт министрі, Ұлттық музей директоры Арыстанбек Мұхамедиұлы 8 жылға темір торға тоғытылды. Сот оны мемлекеттік қызметте, жергілікті өзін-өзі басқару органдарында қызмет атқару құқығынан өмір бойына айырды. Мұхамедиұлы былтыр мамырда 146 миллион теңге мөлшерінде бюджет қаражатын жымқыру дерегіне байланысты қамауға алынған еді. Ол тергеу барысында 111 миллион теңгеден астам шығынды ішінара өтеген. Енді сот одан 43 миллион теңгеден астам өтелмеген залалды өндіріп алады, деді судья. Ұлттық музей директорының бұрынғы орынбасары Алмас Нұрасхан ерен еңбегі үшін және Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері атағынан айырылып 7 жылға темір торға тоғытылды. Сондай-ақ Азамат Көшенов пен Айым Сәдуақасоваға 7 жылға бас бостандығынан айырылу жазасы тағайындалды. Арыстанбек Мұхамедиұлы соттағы соңғы сөзінде көрме елге уақытылы жеткізілгенін, 60 жыл ішінде жарқын, қиын, бірақ лайықты өмір сүргенін жеткізіп, ату жазасына келісемін, бірақ ақша жымқыруға емес, деді. Сот үкімі жарияланғаннан кейін Мұхамедиұлының баласы Дінмұхаммед қарауыл жасақтың әкесін сот залынан алып шығуына кедергі келтірмек болды. За что судим? Все с вами перекрыв. Ни одного факта нарушения. Это позор. Позор всем. Позор новому Казахстану. Тәртіп сақшысы жігітті итеріп жібергені сол еді, ол әкесінің ісі тапсырыспен жасалған деп айғайлай бастады. Алайда қарауыл жасақ әкесі мен баласын бір-біріне жолатпады. 111 жыл бұрын Аталант мұхитына батып кеткен әйгілі Титаник кемесіне саяхаттауға баратын Ocean Gate Expedition сүңгір қайығы жоғалып кетті. Артынша Титаникке қарай бет алған суасты аппараты алапат жарылысқа ұшырағаны хабарланды. Бортта Хамиш Хардинг, Шахзада Давуд және оның ұлы Сүлеймен Давуд, Поль Андрей және Ocean Gate бас директоры Стоктон Раш болған. Британдық газеттер 48 жастағы Давудты Пәкістандағы ең бай адамдардың бірі деп атайды. Ол штаб пәтері Карачиде орналасқан, тыңайтқыштар, азық-түлік, химия салаларын қамтитын Энерго корпорациясының вице-президенті. Таблоидтың хабарлауынша, ол сонымен бірге 1976 жылы Ұлыбританияның қазіргі королі Чарльз негізін қалаған қайырымдылық ұйымының басшылық құрамында бар. Ocean Gate экспедициясы туристерді 3800 метр тереңдіктегі Титаник қирандысына жеткізуме айналысады. Бағасы 250 мың доллар тұрады. Әдетте экспедициялар 8 күнге созылады. Титаниктің қираған жеріне жеткен жолаушылар сүңгір қайықпен суға батқан лайнерді зерттейді. Сүңгудің өзі шамамен 8 сағатқа созылады. Мәлімет бойынша сүңгір қайықтың бортында апат болған жағдайда ішінде 96 сағат бойы өмірді сақтай алатын тіршілікті қамтамасыз ету жүйесі бар. Ақш жағалау күзеті іздестіру операциясы жүргізілген жерден табылған сынықтар жоғалып кеткен Титанға тиесілі екенін растады. Олардың талдауы батискафтың барлық жолаушылары қаза тапқанын көрсетті. Мамандардың алдын ала болжам бойынша құрылғы жарылу нәтижесінде қираған, яғни су қысымына шыдамаған. Мемлекеттік концерттерге отандық әншілердің қанша гонорар алатыны айтылды. Дегенмен артынша министрлік бұл пікірді жоққа шығарды. Ашық нормативті құқықтық актілердің жобаларын талқылау алаңында мемлекеттік мерекелерге арналған іс-шаралар мен
салтанатты концерттерді өткізуге қызмет көрсету ғұнына әртістердің мәртебесі беделі орындаушылық шеберлігі жоғарғы деңгейде әсер етеді. Мысалы форматына қарай осы санатқа Қазақстан ембегері, КСРО халық әртісі, Қазақ КСРО халық әртісі, Қазақстанның халық әртісі атақтары бар бірнеше әртісті бір мезгілде қосуға болады. Айта кетейік, нарықтық талдау негізінде жасалған құжатта басқа қазақстандық әртістердің гонорары қарастырылған. Сандар 500 мыңнан басталып, 10 миллионға дейін барады. Алайда министрлік ашық порталында қазақстандық әртістердің гонорары туралы қате ақпарат жарияланғанын, әртістер мемлекеттік концерттерге тегін қатысатындығын, олардың көпшілігі қайырымдылық концерттерге белсенді атсалысатынын айтып пікірді жоққа шығарды. 24-ші маусымға қараған түні Вагнер басшысы Евгений Пригожин әділет маршын бастап Мәскеуге әскери колонна жіберді. Бұл шешімін ол орыс әскерлерінің Вагнершілерге соққы беруінен деп түсіндірді. Басты кінәлілер ретінде қорғаныс министрі Сергей Шойгу мен бас штаб бастығы Валерий Герасимовты атады. Владимир Путин үнді жариялап жалдамалардың әрекетін арқадан пышақ сұғу деді. Ал қарулы көтеріліс дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалды. 24-ші маусымда түн ортасына таяп қалғанда Пригожин Вагнер жауынгерлері Мәскеуге 200 шақырым жақындағанын және қан төгілетін сәт келгенін мәлімдеді. Сондықтан тараптардың бір жағында орыс қаны төгілетінін түсініп, барлық жауапкершілікті сезіне отырып, біз колонналарды бұрылып кері бағытқа бара жатырмыз деді ол. Естеріңізге саламыз, Пригожин ресейлік кәсіпкер, Конкорд компаниялар тобының жетекшісі. Ол құрған Вагнер жасағы Африка, Сирия, Украина және әлемнің басқа аймақтарындағы әскери қақтығысқа қатысты жалдамалы ұйым. Евгений Пригожиннің операциялары Ресей қорғаныс министрлігімен тығыз байланысты болды. Аптаның айтулы жаңалықтары массагет арнасында. Парақшаға тіркеліп, лайк басып, жазба қалдыруды ұмытпаңыз.